Түркістан облысының дихандары енді отандық ғалымдардың өнер табыстарын мақта егумен жиып алу ісінде пайдалана алады. Мақтарал аудан аумағында жасақталған шағын зауытта өнімді тасымалдауға арналған тіркемелер құрастырылуда. Жаңа техниканың артықшылығы өнім егістік басынан ысырапсыз тасымалданады. Жүк көтеру қабілеті де жоғары көрінеді. Ең бастысы жолда жүру қаупі барынша азаяды. Жаңа тіркеменің ұзындығы 10, ені 2,18 метр. Үстіне 10 тоннаға дейін мақта тиеуге болады. Артықшылығы бұрынғы техникадан 4 есе көп жүк тасуға қауқарлы. Оны аударып төгу де басқаша. Тіркеме тұтастай бір жағына қарай аударылмайды. Едені ғана көтеріледі. Соның арқасында мақта жерге шашылып төгілмейді. Жергілікті мамандар тіркеменің қаңқасынан бастап тұтастай өздері құрастырып шықты. Безопасность бірінші, грузоподъемность екінші. Үшіншіден, мысалы, простой техника көп болады. Тележка жетіспейді, анау тележканың грузоподъемы аз. А біздің прицеп, мысалы, бір-екі прицеп қойса, біреу зауытқа кетсе, біреу поля қалса, уже ондай потеря болмайды да. Потеря болмайды, комбайн тұрмайды. Бұл әсіресе Джон Дир секілді қуатты тракторлармен мақта теру комбайндар үшін тиімді болып тұр. Бүгінгі таңда шаруалардың қолында осындай 400-ден астам шетелдік техника бар. Оларға лайық, тіркеменің жоқтығынан дихандар терген мақтасын көбіне жерге жинайтын. Жерге аударғаннан кейін мақта өзі мына топыраққа араласып, шаң араласып, өзінің сапасын кемітеді, ылғал тартады. Егер мына терешке салып алатын болсақ, мақтаның сапасы да, жаңа терешке артылған 10 тоннаның ішінде оның салмағын да, сапасын да барлығын анализден шығарып, заводқа осы анализді көрсете береміз компьютермен. Ғалымдар сондай-ақ жердің беткі қабатын бұзбай топырақтың астыңғы қыртысын аударатын соқа ойлап тапты. Бұл жерді эрозиядан қорғайды, құнарлылығын сақтайды. Мұнан бөлек қазір мамандар көкөніс егу кезінде бірнеше жұмысты қатар атқаратын агрегатты құрастыру үстінде. Ерте көктемде көкөніс көшеттерін отырғызатын, пленка жатқызатын, көшет отырғызатын және қатар алатын өңдейтін жасалған жиналған егілген егінді күтіп баптайтын культиватор, оны биологиялық өңдеу қорғау жұмыстарын атқаратын агрегаттар жасап жатырмыз. Бұл жобалар еліміздегі ғылым қоры арқылы жүзеге асуда. Шағын зауыт жыл сайын 70 тіркеме жасап шығармақ. Осылайша 2023 жылға дейін шаруаларды мақта кластеріне қажетті техникамен тұтас қамтамасыз етуді көздеп отыр. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.